Қазақстан азаматтығын алуға ниеттілер қатары артып жатыр. 2021 жылы 24 мыңнан аса азаматтан өтініш түссе, 22-де 22 мың жан ниет білдірген. Былтыр олардың саны 27 мыңға жуықтады. Армысыздар, эфирде заң мен тәртіп және мен Мерей Мұратханқызы. Ресей, Түркия, АКШ. Қазақстаннан көшіп, азаматтығын ауыстырғандардың басым бөлігі осы мемлекеттерді таңдайды екен. Биыл олардың үлесі 8,5 мыңнан асқан. Оның дені, яғни 85%-ы қазір Ресей паспортын ұстап жүр. Азаматтығын ауыстырып, шекара асуға ниет білдіргендердің ең көбі Қостанай облысында тіркелген. 1200 адамнан осындай өтініш түсіпті. Тізімді Қарағанды өңірі жалғайды. 1000 тұрғын түрлі себеппен паспорт ауыстыруға бекінген. Астана мен Алматы да көштен қалар емес. Жыл басынан бері Қостанай облысы бойынша 515 адам Қазақстан Республикасының азаматтығына қабылданды. Оның ішінде Өзбекстан, Түркменстан және Ресей Федерациясының азаматтары. Сонымен қатар өңір аумағында 24 қос азаматтық фактісі анықталды. Бұл азаматтар әкімшілік жауапкершілікке тартылды. Өйткені біздің елде қос азаматтыққа жол берілмейді, алайда бұл заңдылықты ескермей қалатындар кездеседі. Шетелдік паспортты емденгендер бір ай ішінде көші-қон қызметіне ескертуге міндетті. Бұл уақыт аралығында жергілікті азаматтықтан шығарылу керек. Оны естен шығарғандар 200 айлық есептік көрсеткіш мөлшерінде айыппұл арқалайды. Азаматтық алудың екі түрі бар. Бұл біріншіден жаңа азаматтықты Қазақстан Республикасы президентінің жарлығымен алады. Ол 6 ай уақыт алады. Және Қазақстан Республикасының азаматтық алудың екінші жағдайы ол жеңілдетілген тәртіппен алынады. Ол 3 ай мерзімді құрайды. Оны біздің қандастарымыз алады, және осы жерде болған студенттер алады, және осы жерде тұрмыста болған біздің азаматтар алады. Ішкі істер министрлігінің дерегінше, жыл өткен сайын Қазақстаннан көшіп кеткісі келетіндерге қарағанда ұзақ мерзімге тұруға келетіндердің қатары артып жатыр. Өтініш беретіндердің басым бөлігі Өзбекстан, Қытай және көршілес елдерден екен. Соңғы 3 жылда алып қарайтын болсақ, келіп жатқандар саны өте көп, динамика өте өсіп жатыр, ал кетіп жатқандардың саны ол азайып жатыр. Бұл мемлекет үшін жақсы көрсеткіш. Егер біздің елге адамдар көшіп келіп жатса, бұл өзіміздің азаматтарға Қазақстанның бүгінгі таңда қолайлы екеніне және де өзіміздің елге бұл жағынан және өзіміздің елге келіп жатқан қандастардың тарапынан өте көп. Биылғы 6 айда мемлекет басшысының жарлығымен 629 азамат Қазақстан азаматтығын алды. Жеңілдетілген тәртіппен көк паспорт иеленгендердің саны 10 мыңға жуықтайды. Былтыр Қазақстан азаматтығын алғандардың үлесі 26 мыңнан асқан. Ағымдағы жылдың басынан бастап 514 шетелдік азаматтыққа қабылданды. Оның 494-ті жеңілдетілген тәртіппен, ал 20 азамат Қазақстан Республикасының президентінің жарлығымен қабылданды. Жалпы 514 азаматтыққа қабылданғандардың 451-і қандастар болып келеді. Азаматтыққа қабылданғандардың көбісі Түркменстан елінен 251, Монғолия 85, Қытай 60 және Ресейден 57 азамат қабылданды. Иә, азаматтыққа қабылдау үрдісі барлық мемлекетте бірдей жүргізіледі. Тек кей елдерде қос азаматтыққа рұқсат беріледі. Бізде бұл заңмен тыйылған. Тіпті азаматтыққа қабылдаудан бас тартудың 13 тармағы бар. Бұған өзге елде ауыр не аса ауыр қылмыс жасағандар да кіреді. Заң мен тәртіп бәріне ортақ екенін ұмытпаңыз.